Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің кеңейтілген отырысында жүктелген міндеттерді орындауға толық мүмкіндік бар. Соның ішінде елдегі тұрақтылықты қамтамасыз ету, сыбайлас жемқорлықпен күрес, ауыл жастарын жұмыспен қамтуға мүмкіндік беретін әлеуметтік лифтілерді қамтамасыз ету бойынша ауқымды жұмыстар атқарылмақшы. Бұл маңызды міндеттерді орындауға саяси ұйымның аймақтағы филиалдары да зор үлес қосуы тиіс, дейді батыс қазақстандықтар. Батыс Қазақстан облысында партияның 272 бастауыш ұйымы, 13 аумақтық филиалы жұмыс істейді. Партия төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев сайлауалды бағдарламада айтылған уәделердің орындалуын қадағалау, нақты мәселелерді үкіметке баяндау және жергілікті басқарушы органдармен тығыз жұмыс атқару керектігін тапсырды. Өңірде атқарылып жатқан істер жеткілікті. Солардың дер кезінде әрі сапалы орындалуына партиялық бақылауды күшейтеміз, дейді филиал басшылары. Бұл жаңа нұрлы жол, нұрлы жер бағдарламасы, сол сияқты мына бақытты отбасы, осының барлық жұмыстарын атқарып жатырған жұмыстар, бұл құрылыс үй мәселесі, бұл тұрғын жаңағы көпқабатты көпбалалы отбасыларын қамту мәселесі, бұл жаңағы инфраструктураны дамыту, оның ішіне жол кіреді, оның ішіне көп деген жаңағы инфрақұрылымдар, осының барлығы сайлау алды жаңағы уәделердің бірі. Соны толыққанды және сапалы қамту мақсатында партиялық бақылау күшейтілетін болады. Жыл басынан бері филиалдың қоғамдық қабылдау бөлмесіне 2890 өтініш келіп түскен. Күні бүгін соның 32%, яғни 896 өтініш оң шешімін тапты. Азаматтардан көбіне баспана мен жер телімін алу және әлеуметтік қамту мәселелері бойынша өтініштер түседі. Қоғамдық қабылдау бөлмесінде филиал төрағасынан бастап барлық мемлекеттік сала қызметкерлері, құқық қорғау органдарының басшылары мен депутаттар бекітілген кестеге сәйкес қабылдауларын өткізеді. Қоғамдық қабылдау бөлмесіне келіп түсетін мәселелердің ішінде әрине бірден шешімін табылмайтын мәселелер болады. Кейбір заңнамаларға, кейбір ережелерге өзгерістер енгізу керек болатын мәселелер болады. Бұл ретте біздер Нұр Отан партиясы өз ұсыныстарымызды жолдап отырамыз. Алдағы уақытта біздің фракция арқылы депутаттарымыздың белсенділігін пайдалана отырып, бұл азаматтарды толғандыратын мәселелер өз ретімен шешімін табады деген ойдамын. Дамыған 30 озық елдің қатарынан табылу партия алдындағы келелі міндет. Елде қабылданатын барлық бағдарлама осы мүддені іске асыруға жұмылдырылуы тиіс. Нақты жұмыспен шешімдер ғана партияның ел арасындағы беделін асырады, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Бұл ретте ел келешегі жастарды қолдау жайы да назардан тыс қалмақ емес. Қазіргі таңда болашақ бойынша бітіріп келген түлектер жақсы қызметтерге орналасып, және де жақсы нәтижелерді көрсетіп жатырған елбасымыз айтқан болатын. Оған және әрине келісеміз. Жаңағы шетелдік тәжірибе бар, шетелдік білім бар. Оның жаңа еліміздің дамуы үшін жастарымыз жаңағы жақсы қолдануда деп ойлаймыз. Партия төрағасы дамыған елдер қатарына қосылудағы негізгі үш шартты айрықша атады. Ол қоғамдағы келісім мен тұрақтылық, халық сұранысына жауап бере алатын көшбасшы мен партия, сабақтастық пен біріздік. Күнделікті жұмыста осыларды басшылыққа аламыз. Әрине, аймақ тұрғындары тірелетін түйткілді мәселелер ұдайы назарда болады, дейді саяси ұйым өкілдері. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, хабар 24.